Саламатспа. Казахстан және шет елдер тарихының тарихнамасы пәні бойынша дәріс тақырыбы. Кіріспе. Ежелгі және орта ғасырлық шет елдер тарихының тарихнамасы. Тақырыптың негізгі сұрақтары силабусты көрсетілген. Назар аударыңыз. Дәрістің мақсаты. Назарға ұсынып отырған дәріс тақырыбы бойынша ежелгі және орта ғасырлық шет елдер тарихының тарихнамасының мәселелерге жан-жақты сараптама жасау мақсаты қойылған. Тарихнама ежелгі грек тілінен аударғанда тарих және графия тарихты сипаттап жазу дегенді білдіреді. Тарихнаманы ең алдымен адамзат қоғамын танудың аса маңызды түрлерін бірі болып табылатын тарих ғылымының тарихы деп түсінген жүн. Сондай-ақ, тарихнама деп белгілі бір тақырыпқа немесе тарихи дәуірге арналған зерттеулерін жиынтығын атайды. Шет елдер тарихының тарихнамасы тарихшы студенттерге оқыту барысында негізгі элемент болып табылады. Шетелдік тарихнаманы оқыған кезде студент ежелгі дүние мен орта ғасырдан бастап Европаның тарихи ғылымының генезисін және одан әрі дамуын көре алады. Тарихтың атасы атанған Геродот өзінің тарих атты еңбегін дерек көзіне сүйене отырып сол заманғы көзқарастар негізінде жазды. Алайда сыни талдау жасай алмады. Осындай бағытта жарық көрген шығармалардың бірі Фукидидтің тарихы. Кейіннен бұл дәстүрді Рим тарихшылары да жалғастыра бастайды. Құрметті студенттер, осы слайдта грек зерттеушілер Сократ, Геродот, Аристофан бейнелері көрсетілген. Назар аударыңыз. Гомер және оның еңбектері Илиада мен Одиссея поэмалар біздің заманымызға дейінгі 7-ші ғасырда жарық көрген. Гомер поэмалары тұрмыс тіршілік, қоғамдық өмір, сенім, салт-дәстүр туралы жазылған. Осы слайдта Гомер бейнесі көрсетілген. Назар аударыңыз. Геродот ежелгі дәуірдегі грек тарихшысы, тарихтың атасы деп танылған Жихангез. Ол шамамен біздің заманымызға дейінгі 484-425 жылдар өмір сүрген. Геродоттың ең танымалы еңбегі тарих атты үлкен еңбек қалдырды. Кейіннен Александриялық ғалымдар оның еңбегін 9 музаға сәйкестендіріп 9 кітапқа бөлген. Грек тарихшысы Страбон, ежелгі грек географы. Грекия, Кіші Азия, Италия және Египетке саяхат жасаған. Ол қазіргі күнге жетпеген 47 кітаптан тұратын тарихи жазбалардың және 17 кітаптан тұратын география атты еңбектің авторы. Фукидид Алор, ежелгі грек тарихшысы. Пелопоннес соғысы кезінде 424 жылы әскери стратег болды және Фракия жағалауында Афина эскадрасын басқарды. Фукидид тарих атты еңбек жазды. Шығарма 8 кітаптан тұрады, бірақ аяқталмаған. Еңбек Пелопоннес соғысының 431-ші 404 жылдардағы тарихына арналған. Ксенофонт, грек тарихшысы. Өз еңбегінде Домострой деген аталған еңбегінде шаруашылық, сауда туралы тарихын жазады. Ксенофонттың еңбектері Анабасис деп аталған. Ксенофонт тарихшы бірінші рет
экономия деген сөзді пайдаланған өз еңбегінде. Ксенофонт өз еңбектерінде экономика деген, не деген, осы мағынаға талдау жасаған. Құрметті студенттер, осы слайдта Ксенофонт, оның еңбегі, доходы города Афин, және Жан Баден зерттеуші, оның еңбегі, шесть книг о республике. Назар аударыңыз. Платон, ежелгі грек философы, математик, Сократтың шәкірті, европалық идеализм философиясын негізін салушы. Платон, оның жалпақ кен деген мағнада еңбектерін пайдалануған болады. Платон шын есімі Аристокл. Платон өз шығармашылығында түрлі жазушылық үлгісін кен пайдаланған. Әсіресе ойшыл, ғұламалар, ортасында философиялық сұхбатты негіз еткен Платон диалогтары үлгісі негізге орында тұрады. Платон диалогтары философияны, этиканы, риториканы, дін және математиканы, қамтыған ғылым-білім үйретудің және тәрбие берудің күрделі жүйесін құрайды. Платон атомдар бұл екі түрлі тік бұрышты үш бұрыштар, катетті тен бүйірлі және гипотенузанан жартысына тен деген. Платон өзінің шәкірттеріне өте көрнекі түрде үш бұрыштың бөлшектері арқылы орындалатын барлық өзгерістерді көрсетті. Назар аударыңыз. Платонның алғашқы өмірмен тәрбиесі туралы деректер жоқтың қасы. Тек бұл философ Афинадағы өте бай саясаткер, отбасында туылғаны белгілі. Антикалық дереккөздер оның үйренуге құштар, өте кішпейіл жас болғанын сипаттайды. Оның әкесі баласына өз замандағы білімді ұстаздардан грамматика, музыка, спорт және философия салаларына бойынша өте жақсы тәрбие алуға жақсы мүмкіндік жасағаны байқалады. Платон философиялық ізденістің алғашқы нұсқасының бірегей өкілі болды. Әсіресе классикалық философия Платонды өз арқау дәстүрі етіп қалыптасқаны белгілі. Платонның Афина қаласында құрған академиясы адамзат мәдениеттегі ең алғашқы жоғары оқу орны таңдаулысы есептеледі. Платон және ұстазы Сократ және шәкірті Аристотель үштігі шығыс мұсылман әлемі мен батыс христиан әлемі тарихында философия мен ғылымның алғашқы негізін қалаған ойшылдар есептеледі. Әдетті Платонға қатысты Платонша махаббат, идея туралы теория, тұма білім, Платон коммунизмі қатарлы ұғымдар көбірек айтылады. Платонның шынымен нақ қай уақытта қайда туылғаны түбегелі айқын емес, бірақ оның ықпалды аристократ отбасында туылғаны анық. Антикалық негізгі дереккөздер Платонның Афинада немесе Эгенада біздің заманымызға дейінгі 429-шы бен біздің заманымызға дейінгі 423-шы жылдар аралығында туылғаны айтылады. Платон академиясы біздің заманымызға дейінгі 307-ші жылы, біздің заманымызға дейінгі 529-шы жылға дейін тіршілік етуі. Платон ашқан діни философиялық мектеп, академияның әйгілі түліктері олар деген Аристотель, Ксенокрит, Кратет, Аркисилай, Карфагендік Клитомах, Ларистік Филон. Аристотель. Біздің заманымызға дейінгі 384-ші жылы ежелгі грек философы Платонның шәкірті Ескендір Зұлхаранайдың ұлы Александр ұстазы, адамзаттың бірінші ұстазы деген құрметті атаққа ие. Ол ғылым мен парасаттың көптеген тақырыптарын жүйелі
әрі жан жақты зерделеп, жаратылыс мен өмірдің түрлі құбылыстарына нақты ғылыми зерттеулер жасап, артына сүбелі еңбектер жасына қалдырды. Аристотель Платонның шәкірті, ұлы Александр Македонскийдің ұстазы. Адам заттың бірінші ұстазы деген құрметті атаққа ие болған. Аристотельдің ең маңызды еңбектері ретінде физика, метафизика, Никомахтың этикасы, жан туралы және поэтика деген еңбектері қалған. Саясатта еңбегінде ол былай деп жазады: «Мейірбандық пен зұлымдық, әділеттілік пен әділетсіздік, тағы басқа отбасы мен мемлекеттің негізін қалайтын ұғымдарды сезім тұрғысынан қабылдау адамның ғана қолынан келеді» деген. Назар аударыңыз. Аристотель бойынша философияны зерттеу, жеке заттардың қасиетіне бойлау арқылы заттардың ортақ қасиетін игеру деп есептесе, Платон бойынша философия баршаға ортақ жалпылық идеяны тану керек деді. Аристотель немесе Ликей мектебі. Александр Македонский таққа отырған 335 жылы 50 жастағы Аристотель Афинаға қайта оралып, өзінің философиялық мектебін Ликейді, лицейді ашады. Келесі грек тарихшысы Диодор Сицилийский. Бірінші ғасырда біздің заманымызға дейінгі өмір сүрген. Оның еңбектері: Вавилон тарихы, Ассирия тарихы. Тарихи кітапханасы Диодор Сицилийскийдің 40 кітабы бар екен. Ол кітаптар 3 бөлімге бөлінген екен. Диодор Сицилийский өз еңбектерінде не үшін тарихты зерттеу керек деген сұраққа жауап береді. Диодор Сицилийскийдің еңбектері ежелгі Египеттің картасы көрсетілген. Назар аударыңыз. Диодор Сицилийский еңбектерінде осындай сұрақтар қойылған. Назар аударыңыз. Диодор Сицилийский еңбектермен бірінші ғасырда біздің заманымызға дейінгі өмір сүргенде неге Сицилийский деп аталғаны? Осы Сицилия аралында өмірге келген. Диодор Сицилийскийдің еңбектері. Назар аударыңыз. Диодор Сицилийскийдің Армения тарихы туралы еңбегі. Орта ғасырлық дәуірдегі тарихи білімнің сыртқы сипаты антикалық дәстүрде болды. Дегенмен, орта ғасырлық тарихи сананың түбегейлі ерекшелігі адамзаттың дамуы, оның мәні, мақсаты және қозғаушы күштері туралы жалпы концепциясы христиандық түсінік негізінде дамыды. Жалпы алғанда, тарих ғылымының сонымен бірге тарихнаманың дамуының гуманистік, рационалистік ғылыми, ағартушылық романтизм, позитивистік кезеңдері мен Георг Гегель негіздігін идеалистік, Карл Маркс негіздігін материалистік бағыттары белгілі. Құрметті студенттер, осы слайдта Карл Маркстың портреті және Георг Гегельдің портреті көрсетілген. Назар аударыңыз. Тарихнама тарих ғылымының тарихы зерттейтін ғылым саласы дейді. Қайта өрілу дәуірі өзінің сипаты бойынша Батыс Европа қоғамының тарихында өтпелі кезең болды. Гуманистік дүниетаным ақсүйектің антишіркеудік сипатта болды. Италияда гуманистік тарихнамада өз бастауын Франческо Петрарки және Джованни Бокаччо көзқарастарын алады.
Құрметті студенттер, осы слайдта Франческо Петрарка туралы сипаттама берілген, назар аударыңыз. Құрметті студенттер, осы слайдта Джованни Боккаччо, итальян жазушы. Сол туралы, сон Боккаччоның еңбегі Декамерон туралы. Назар аударыңыз. Джованни Боккаччоның еңбектері Филострата, Тесеида, Охота Дианы, және тағы басқалар. Назар аударыңыз. Джованни Боккаччо еңбегі генеалогия языческих богов. 15 кітабында тұратын еңбегі. 21 желтоқсанда 1375 жылы қайтыс болған. 14-ші ғасырдың соңында гуманистік бағыттағы тарихи әдебиетте тарих деген атаумен әдебиеттер пайда болды. Бұл кезеңге Леонардо Бруни шығармалары жатады. Оның басты шығармасы «История Флоренции» в 12 книгах латын бойынша жазылған. Бруни Поджи Брачиолеони оның шығармасы 8 книг истории народа Флоренции. Олы венециялық тарихшы Сабеллико Марк Антонио Коччо оның кітабы 33 книги истории Венеции от основания города. Тағы бір Венецияның тарихшысы Пьетро Бембо истории Венеции 12 кітаптан жазылған. Лоренцо Валла оның еңбегі «История Фердинанда, короля Арагона» 3 кітабындан тұратын. Тағы да бір еңбегі Валлоның «Трактат о подложности Константинова дара» деген. Қайта өрлеу дәуірінің көрнекті өкілі буржуазиялық саяси ілімінің негізін қалаушысы Никола Макиавелли, саяси қайраткер, дипломат және тарихшы ретінде кеңінен танылады. 1469 жылы Италияның Флоренция қаласында заңгер отбасында дүниеге келген Никола Макиавелли жас кезінен бастап құқықтану негіздермен еркін таныса алды. Құрметті студенттер, осы слайдта Никола Макиавелли бейнесі көрсетілген. Назар аударыңыз. Никола Макиавеллінің негізі кітабы «Государь» деген 1513 жылы жарық көрген. Саяси іс-шараларды ұйымдастыруға және өткізуге қатысады Никола Макиавелли. Басқа елдермен Италияның әр түрлі қала мемлекеттерінде дипломатиялық сапармен болған Никола Макиавелли бұл елдердің мемлекеттік басқару істерімен теңірек танысады. 1513 жылы «Патша» кітабы, Тит Ливид бірінші «Он күндігі», 1519 жылы «Әскери өнер» туралы, 1520 жылы «Флоренция тарихы» және тағы басқан еңбектерін жазады. Құрметті студенттер, дәрістің бекіту сұрақтарына назар аударыңыз. Силабусты көрсетілген. Құрметті студенттер, бүгінгі дәрістің тақырыптың ұсынылатын әдебиет. Назар аударыңыз. Осымен бүгінгі дәріс аяқталды. Көп-көп рахмет.